Ош баткен разақа қолына жол ашылды. Қазығана жол келу үшін қанатты жолды қолына келтіншілерін аяғынан шығып, екі тарапты, жеңіл жұналар үшін екі тарапты, ол жүк ташу жұналар үшін бір тарапты ұғылып, қамтамға ұлып сат берді. Есіңіздерді болса кечегіні жаған жандан ұлам, сен жүріп, мұна шулап шырсай көтпесін ұрап түшкөн, аның жанындағы қошынша альтернативалық жолдағы сел деп кеткен азыр бүгін күшіда ертеменен бір баштап, кечке шейін жол келу үшін қанасы шол жерде еш алпарып, жол ашылды. Кече түнкі 11-де келгенбіз, баткен көтерілді, ошадан бері өт албай тағыз, жол ашылды, ем өтіп кетіп тағыз. Түнді да күткенбіз, азды да күттік. Қайсыл жаққа кеттік күніңіз? Нұқаттан төменге кетті тағыз. Дайым өлі үшін жаңа қаттайсыз? Ауа. Ауа, ертеңмен нақты немемен айлам кегенбіз, абезменен. Аз қайтқанға аз ашылған екен, үшін жаққа салықты. Чоқ рахмат мұна өкімет билікке, билік басшыларға. Үші МЧС-ның қызматкерлерінде рахмат бардыға. Бір жарым күндің ішінде қалуына келтіріп, азыр ұлсат бердік. Чоң автау жүк ташушы автауналарға бір тарапты, жеңіл автауналарға екі тарапты жол ашылды. Ошыл бүгінгі күнде Минтранстың ДЕП-37 ішқанасы бүгінгі күнде ұшыл жерде дағы дежурный болу іштеп қалауыз. Азыр жаңдағы жауап келет оқшайт, ошау қарап дағы іш-шараны көріңіз. Ем бұдан ары ертеңкіге дағы, бұл жерде дағы екінші емелеріз бар, сел алған жерлер ошол жақты дағы қараштырып, оңды түзі іштерін жүргізеуіз. Аларада жолчулардың еші райондың сел жүрген башқа аймақтарында да тынымсыз улануда. Біз азыр Ноқат районының Гүлістан айлай мағындағы Чилесай көпресін үсінде тұрағыз. Мұнда селеке тепеттерін жойы іштері дағыдалі улануда. Қырғыз автожол башқармалығы тарауынан 10-дан ашуын техника жана қызматкерлер тартылған. Еске салсақ, 28 июн күні кечке мал жаған жаңдан улам селгеліп, тұрағы үлерге чейін керіп, наушындай болған көпірлердіндағы жиектерін ағызып кеткен дағы олтту еле зиян келдірілген. Еске өкініштөсі адам өмірдағы қайылған ұчырлары қатталды. Ал емі ұчырда мұнашындай болған құбатту техникалар біріле ұчырда қожылықтарды тазалап, біріле ұчырда мұшындай болған көпірлердің жиектерін бекемді жана тазалу іштерін алып барып жатшат. Дефекеді, манаке 28-дінде ме 3-4 күнім бөлі. İşte o tarz çocuğu yolda hareket kılıp, tünü uyku yok. Şunday, acil 8 maşinde ekskvatırlar, buldozerlar vardı. O tür tünü günü şeyde yolda ondup, işte daha başka cillege çakırsa, şu şeylerge bar vatavuz, daha cerdamga baravuz diken hareketler var yani o da kalırsa. Şunday işte o tarz. Az bu cildeki daraktar daha gördünüz özünür. Дарақтар бардығын алып келіп, шул жерге келіп қадап қойғанынан, біз қада немелерді бардығын алып, тазалу іштері бүтті. Анан айлампа жолды, аз 80% бүттік. Бүгін құда қаласы жол береміз, жолды ашамыз, құда қаласы жақсы. Түнімен дежурный тұрып, тазалап отырамыз ағып келген дарақтарды. 4 экскаватор, 2 колесный, 2 гусеничный экскаватор, погрузчик, катокторымыз, бардығы техникаларымыз бар. 8 қобамыз істеп отырады. Құда қаласа бүгін жол береміз. Селдің кезепетінен Ноқат районындағы 9 көпірігі зиян келген. Учырда алардың 5-ө қалбына келтірілді. Бірі тақыр әлі керектен шыққан қалғандарында еш улануда. Ал емес су басқан айыл арасы ешке жолдордағы тазалау іштері күн мұрынтан аяқтаған. Айымқан Исралығызы Азам Бузирков, Алату 24, Ош.